Ассаламу алейкум. Эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмат Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Шетелде есірткі тасымалымен айналысқан қарағандылық екі азаматша 7 жылға бас бостандықтарынан айырылды. Есірткі толы жүкпен Бразилияда ұсталған екі қыз өздерін бағалы гауһар тасын тасып жүрміз деп ойлаған. Теміртау қаласындағы көп қабатты үйлердің бірінде тағы да от шықты. Төтенше жағдай барысында қауіпсіз аймаққа 63 адам көшіріліп, ешкім зардап шеккен жоқ. Қаламызда авариялық құтқару бригадаларының республикалық сайысының 4-ші бөлімі өтуде. Еліміздің әр аймағынан іріктелініп алынған 8 команда ақтық сайыста үздік құтқарушылар ұжымын анықтады. Шетелде есірткі тасымалымен айналысқан қарағандылық екі азаматша 7 жылға бас бостандықтарынан айырылды. Бір қызығы, есірткі толы жүкпен Бразилияда ұсталған екі қыз өздерін бағалы гауһар тасын тасып жүрміз деп ойлаған. Аталған іске қатысты тергеу шараларынан кейін қылмысқа қатысты тағы да тың ақпараттар мәлім болды. Алдын ала белгілі болған мәліметтерге сүйенсек, шетелде ұсталған қос қарағандылық азаматшаны қазақстандық және иорданиялық екі азамат шетелге шығуға үгіттеген. Әлемді саяхаттап тек бриллиант тасымалдайсыңдар, сол үшін қомақты қаржаласыңдар деп алдаған олар екі қызды Еуропа арқылы Оңтүстік Америкаға жіберген. Бразилия мемлекетінде аса көп дәрежедегі есірткімен ұсталған. Олар сот үкімі бойынша сол ел мемлекетінде, яғни Бразилия мемлекетінде үкімі бойынша 7 жылға бас бостандығынан айырылған. Екі қызды алдап шетел асырған қарағандылық азаматша қылмыстық кодекстің 128-ші бабы 3-ші тармағы адам саудасына қатысы бар деген айыппен 6 жыл 8 ай мерзімге сотталды. Ал иорданиялық азаматтың ісіне қатысты тергеп-тексеру шаралары әлі де жүргізіліп жатыр. Ал қоғамдық көліктегі жолаушы мен кондуктордың жанжалы бейнекамераға түсіп қалды. Бұл ролик әлеуметтік желілерге шығып, көпшіліктің сынына ұшырады. Кейінгі уақытта қаламыздағы жолаушы тасымалдаушы көліктердегі келеңсіздік ақпарат құралдарында жиі жарияланып жүр. Куәгерлер қала ішіндегі 014-ші бағытпен жүретін газелдің кондукторы мен жолаушылары арасындағы жанжалды бейнекамераға түсіріп алған. Бейнебаянда ашулы әйел адам жолаушы тасымалдаушылардың тиісті ережелерді сақтамайтынына ренжіп, кондукторға ұрсып тұр. Жағдайды анықтау үшін Манас автокөлік компаниясы басшысының орынбасарынан жауап алдық. Болат Құсайынов болған оқиғаны мойындады. Айтуынша жолаушылардың ақшасы қайтарылған. Алайда қызметкерлеріміз кінәлі емес дейді. Деньги вернули всем. Бәрінің ақшасын қайтарып берді. Мен кондуктормен де жүргізушімен де сөйлестім. Көліктері бұзылып қалып, жолаушыларды түсіруге мәжбүр болған. Егер қоғамдық көлік жүргізушілері жолаушыларды басқа автобусқа отырғызса, онда ақшаларын қайтарып бермейді. Ал бұл жол жолақыларын қайтарып берген, олардың ешқандай кінәсі жоқ. Әйел адам неге шу шығарғанын білмеймін. Мас күйде болса керек. Барлық автобустардың көрнекті орындарында диспетчердің телефоны бар. Сол телефонға хабарласып, шағымдар мен ұсыныстарды ескертуге болады дейді автопарк басшылары. Жаңабек Наров, Төлеген Рашид, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Теміртау қаласындағы көп қабатты үйлердің бірінде үлкен өрт болды. 7-ші шағын аудандағы нөмірі 43-ші үйден шыққан қызыл жалының салдарынан құтқарушылар 63 адамды қауіпсіз аймаққа көшірді. 5-ші қабаттан басталған тілсіз жау жоғары қабаттардың самалдықтарын түгелдей шарпыған. Түстен кейін болған өрт тұрғын үйдің 5-ші қабатынан басталыпты. Жалын көтеріліп өртенді басталғанда сол үйдегі пәтерлердің бірінде болған 9 жасар қыз ата-анасына қоңырау шалып далаға қашып шыққан. Абырой болғанда оқиға орнына өрт сөндірушілердің жасағы дереу жетіп, зардап шеккендер болмаған. Тілсіз жауды өшіруге 8 бірлік техника мен 28 өрт сөндіруші қатысқан. Жедел құтқару әрекеттерінің арқасында 22 адам қауіпсіз аймаққа шығарылып, көрші подъездегі тағы 41 адам оқшауландырылды. Өрттің шығу салдары мамандар әлі де анықтап жатыр. Алдын ала түскен мәліметтер бойынша өрттің шығуына жоғары қабаттан тасталған темекі қалдығы себеп болуы мүмкін. Тамыз айының 21-ші жұлдызы күні Теміртау қаласында 12-ден 20 минут кеткенде 7-ші ықшам аудандағы 43-ші үйдің 5-ші қабатында өрт шыққандығы жайында Қарағанды облысының төтенше жағдай департаментінің 112 қызметіне қоңырау түсті. Оқиға орнына бірден 5 бірлік техника мен 28 адам жұмылдырылып жіберілді. Оқиға орнында 3 бөлмелі пәтерде орын алған өрттің салдарынан
өрт балкон арқылы сыртқы 9-шы қабатқа дейін, 5-шы қабаттан 9-шы қабатқа дейінгі аралықта барлық балкондардың сыртқы қаптамалары өртенді. Балкон қаптамаларының өртену көлемі 21 шаршы метрді құрайды. Үйдегі жалпы өрттің көлемі 60 шаршы метрді құрайды. Айта кетейік, жыл басынан бері облыс бойынша тұрғын үйлерде шыққан өрт саны 700-ге жеткен. Тілсіз жаудың салдарынан 20 адам көз жұмған, оның үшеуі бала. Төтеншеліктен үйден шыққан өрттің көбі қарапайым қауіпсіздіктің сақталмауынан болады дейді. Қаламызда авариялық құтқару бригадаларының республикалық сайысының 4-ші бөлімі өтуде. Еліміздің әр аймағынан іріктелініп алынған 8 команда ақтық сайыста үздік құтқарушылар ұжымын анықтады. Оқу-жаттығу мақсатындағы сайыс барысында қатысушылар тау-кен шахталарындағы апатты жағдайларда зардап шеккендерге көмек көрсету, жер астында өрт сөндіру қабілеттерін шыңдады. Сондай-ақ үміткерлер түрлі кедергілерді бағындырып, нағыз апатты жағдайдан ұтқыр жол тапқандары ғана үздік атанды. Асхат Рахымбеков 10 жылға жуық Қарағанды қалалық кәсіби әскери апаттан құтқару қызметінде жұмыс жасайды. Еңбек жолында 5 үлкен шахтадағы апатты жою жұмыстарына қатысқанын айтады. Әсіресе 2009 жылы Тентек шахтасында орын алған апаттың салдары қиын әрі қасіретті болғандығын еске алады. Асхат құтқарушылардың жұмысы қауіпті және де өте маңызды дейді. Ал осындай сайыстар мамандардың кәсіби біліктілігін арттыруға үлкен септігін тигізетіндігін тілге тиек етті. Шахтың астында құтқаруға, адамдарды құтқаруға түскенде қиын болады. Біздің енді міндет сол адамдарды құтқару. Бәрін аман есен алып шығу астына. Енді астына түстік, адамдарды іздедік. Басып қалған адамдарды қазып алып шығып, сол үстігі көтеріп шығардық. Сол қиын болды. Республикалық байқаудың 4-ші бөлімі 4 күнге созылады. Сайыс барысында үздік топ және де кәсіби машығын жекелей көрсетіп, көзге түскендер де марапатталып, бағалы сыйлықтарға ие болады. Құтқарушылар кәсіпорындар мен кеншіктерде соңғы 10 жылда орын алған апатты жағдайлардың сан айтарлықтай азайғандығын айтады. Бұл көрсеткішке тау-кен саласының құтқару қызметкерлерінің кәсіби дайындығы мен біліктілігіде үлкен септігі етіп келеді. Дайындығын көрдік, техника жағы бар, оборудование жағынан да жалпы айту керек, дайындық біздің өте дұрыс. Балалар түнімен күнімен өздерінің жаңа мамандығын, білімін көтеріп атыр. Күнделікті сабақ өткізіліп атады. Ал осындай жарыста бұлар жаңа өзінің білімін жаңағы практикада жаңа көрсетеді. Қарағандыда жылына бір мәрте осындай кең көлемде оқу-жаттығу өткізіліп тұрады. Басты мақсат жеке құрамның біліктілігін арттырып, дайындық жұмыстарын пысықтау дейді Жомарт Акенов. Ұйымдастырушылар құтқарушылар тапсырманы сәтті орындап, оқу-жаттығу нәтижелі өткендігін айтады. Сондай-ақ қарағандылық құтқару қызметкерлері өздерінің өзге аймақтардағы әріптестермен бәсекеде үнемі жоғары көрсеткіш көрсететіндігін де жасырмады. Жарыстарда бүгін осы жарыстарда екі кезең бар. Бірінші кезең барлау кен жұмыстарын, кен шахталарында, екінші өрт сөндіру сайысы болды. Мен салыстырғанда бәрі де жаңағы апаттарға жақындасқан өткізді. Өйткені қазір мына жерде біз не көрсетіп отырмыз, соның бәрін шахтада істеу керек. Айырмашылығы жоқ. Бір айырмашылығы мына қыр үстінде өтіп отыр. Апат жер астында болса бірдей атқаратын жұмыстарымыз. Жарыс барысында есте қаларлықтай тапсырмалардың бірі ол ГИК 1500 инертті газ генераторының іске қосылуы болды. Бұл құрылғы төмен құрамды оттегі қосылған булы газ қоспасын алуға арналған. Мұның көмегімен құтқарушылар өрт сөндіріп, кеніштегі метанды ығыстырып, жарылыстың алдын алады. Қарағандыдағы кеніштерде метан қауіптілігі аса жоғары екендігі баршаға мәлім. Сол себепті кәсіби әскери авариялық құтқару қызметінің сапалы жұмысы аса қажетті. Себебі аймағымызда ірі апат орын алған жағдайларда адам шығынсыз болмағанын білеміз. Ал қайғылы оқиғалардың алдын алу мен азайту мақсатында құтқарушылардың біліктілігі мен техникалық базасын үнемі жетілдіріп отыру өте маңызды. Аяжан Ералықызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Бекзат Алтынбеков Комарлы, кәсіпкер меценат, Жезқазған бизнес және көлік орта кәсіптік колледжінің құрылтайшысы, Жезқазған қалалық мәслихатының депутаты, Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі және Жезқазған қалалық қоғамдық келісім кеңесінің төрағасы. Елімізге еңбегі сіңген жандармен бірге бірнеше республикалық сыйлықтар иеленген. Ең бастысы халқымыздың руханиятына қамқор болып, көпшіліктің ақ батасын алып жүрген азамат. Бекзат Алтынбеков елбасының 100 жаңа есім бағдарламасына Қарағанды өңірінен енген азаматтардың бірі. Бекзат Комарлы 1973 жылы Ақтоғай ауылы Қоңырат ауылында дүниеге келген тарих ғылымының кандидаты. Жезқазғандағы Байқоңыров атындағы университетті және Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетін бітірген. Кәсіпкердің қолдауымен бірнеше жеткіншек жоғарғы оқу орнына түскен. Республикалық Бекзада журналының құрылтайшысы. Жезқазған өңірінде өтетін игі істердің көпшілігіне демеуші болып келеді. Аймағымыздағы білім саласында түрлі шараларды өткізуге де өзі бастама көтеріп, ұйытқы болып жүреді. 100 лайықты есімге ұсынып жатқан осы азаматтарға мен енді алғысым шексіз. Мен ойлаймын осы, мен де елдің ішінен шыққан көптің құрметіне бөленіп жатсам, оның барлығы елден, халықтан алған ақ бата, ақ тілектердің бірі деп есептеймін. Бекзат Комарлы еңбек жолын Ақтоғай ауданында жүкші болып қара жұмыстан бастаған. Одан кейін аудандық газетте Жезқазған облыстық телерадио компаниясында тілші болып еңбек еткен. 1997 жылы білім саласында қызмет атқарады. 2003 жылдан бастап жеке кәсіпкер. Бүгінде Қатынас жолдары университеті Жезқазған аймағында кәсіби бағдар беру орталығының директоры, Жезқазған бизнес және көлік орта кәсіптік колледжінің құрылтайшысы, білім беру саласының үздік қызметкері, алтын жүрек, меценат, бірлік, аманат сыйлықтардың иегері. Жалпы мен жастарға айтадым, бірақ мақсат әлгі мен алғы салайын деп емес, мен осы халыққа, елге, жұртқа не істей алам, не бере алам, қандай жақсы қасиеттерді дәріптей алам деген мақсатпен жұмыс жасаса, ел жақсы адамды қашанда аялы алақанынан құрметінен түсірмейді деп есептеймін. Сондықтан мен ған жасап отырған әрбір жақсы, осы көріп отырған жақсы қасиеттердің барлығы, құрметтердің барлығы елдің алғысы мен ықыласынан болып жатқан құрмет деп есептеймін. Бекзат аға түрлі қызмет атқарып, алуан сыйлықтарға ие болып жатса да, қарапайымдылығынан таңған емес. Әр адам өз саласында жетістіктерге жетуге лайықты. Тек еліне аянбай қызмет етіп, туған халқына жақсылық жасауға тырысса, болашақ жастардың да үлкен биіктерге шығатынына сенемін дейді ұлт руханиятының жанашыры. Жаңабек Нарып, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алаша хан кесенесі шамамен 12-15 ғасырлардың сәулет құрылысы Мазар Ұлытау өңірінде орналасқан. Ғалымдар күмбезді Оғыз Қыпшақ дәуірінің Қарахан әулеті билік құрған кезеңіне жатқызады. Сонымен қатар Алаша хан кесенесіне 2-ші қабатқа көтерілуге болады. Мәскеудегі Қызыл алаң сияқты үлкен жиындар өтерде билеушілер осынау мазардың үстіне шығып халыққа шешімдерін жеткізетін болған. Алаша хан кесенесі де сакралды Қазақстан бағдарламасына енгізілген қасиетті орын. Ел ішіндегі түрлі аңыздарда Бұқар ханның әйелі Алапес бала туып, оны Сырдарияға ағызып жіберген. Ол бала осы өңірге келіп, ер жетіп хан болады деп айтылады. Ал Қаныш Сәтбаев және кейбір тарихшылар тарихи негіздерге сүйеніп, бұл мазар Хақназар ханның кесенесі болуы мүмкін дейді. Кесене тұрғызылған дәуір сол заманға келеді. Сонымен қатар Хақназарға қатысты айтылатын аңыздарда да оны Алаша хан деп айтады. Хақназар хан 1500 жылдары өмір сүрген Қазақ хандығының өркендеуіне үлес қосқан тұлға. 1946 жылы бұл пікірді Қаныш Сәтбаев айтып кеткен болатын. Негізі алып қайтын болсақ, бұл да Қаныш Сәтбаевті өзінің алғашқы нерінде геологиялық зерттеу барысында осы Сарыкеңгір, Қаракеңгір өзендерінің бойын, содан кейін мынау Чыланшық өзендерінің бойын ол алтын шоққа дейін барады. Сол бір жазбасында Қаныш Сәтбаевті осы нені бұл өзінің пікірі бойынша Хақназар ханға келіп қалды деген сондай пікір айтқан. Алаша хан кесенесі Сәтбаев қаласының солтүстік шығысында 80 шақырым жерде орналасқан. Мазардың биіктігі 10 метр, көлемі 10-11 метрдей. Күмбез биік төбе басына қыш кірпіштен 4 бұрышты болып қаланған. Құрылыстың сыртқы келбетінде өрнектер түскейіз алашаға ұқсайды. Осына үлгіде құрылыстар Түркіменстандағы ескерткіштер және Айша бибі, Жошы хан, Ясауи кесенелерінде де кездеседі. Кесене екі қабатты, кіреберіс сол жақ бұрышта баспалдықты тар қуыс бар. Екінші қабаты саяси сахна ретінде жасалған. Оның үстінде билеушілер шығарған заң шешімдерін халыққа жеткізетін болған. Алаша хан кесенесінің үстіне шығасыз, тура күмбезіне шығасыз. Яғни бұл мынау кезіндегі
кеңес үкіметінің идеологиялық орталығы болған Мәскеудегі мавзолей тәріздес. Мавзолейде жаңағы біздің көсемдеріміз кезіндегі мавзолейдің жаңағы үстіне шығып, жаңағы халықты өздері құрметтегенін білесіздер. Иә, халықты қарсы алып немесе сол жерде тұрып, жаңағы әртүрлі шерулерді өткізетіндерін білеміз. Яғни мүмкін сондай бір мақсатта орнатылған. Тарихшылардың айтуынша, қазақ халқы алаш деп ұрандағанда аталмыш ұғым осы алашаханға байланысты болуы әбден мүмкін. Алашаханның басына республиканың барлық жерінен шетелден туристер келіп, басына тәу етіп жатады. Алашахан кесенесі Қазақстанның киелі мекендерінің бірі. Жаңабек Нарыф, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Конституция күні қарсаңында достық үйінде қазақ даласында жалпы бұқаралық ережелердің пайда болуы дала заңдарымен бүгінгі ата заң турасындағы дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Жиын Конституция қоғамдық келісім және бірліктің негізі тақырыбында өтті. Дөңгелек үстелге қатысушылар ата заңымыздың тарихын талқылап, өз пікірлерін ортаға салды. Еліміз егемендік алғаннан бері Конституцияда біршама өзгерістер болды. Айта кетсек, ағымдағы жылдың ақпан айында мемлекет басшысы 40-қа тарта президенттік құзырын парламентке берді. Ал бүгінгі таңда елімізде жергілікті өзін-өзі басқару құқығын дамыту мәселелері қарастырылып жатыр. Заң ғылымдарының кандидаты Болат Сыздықовтың айтуынша, Конституция маңызды құқықтық құжат болып саналады және оның негізі ертеде қаланған. Қазақ қоғамындағы конституциялық идеялардың тамырының жүздеген жылдық, мыңдаған жылдық тарихы бар. Тіпті бер жағынан барып, Қоқан мұхтариятынан, Түркістан мұхтарияты, Алаш автономиясының алсақ, біз қазір 7-ші конституцияның тұрғындары, 7-ші республиканың тұрғындары болып саналамыз. Мен соны өзіме мақтан тұтам. Конституциялық негіздер Абайдың ойында болды, Шоқан ерте кетті. Одан кейінгі мемлекеттік, Ресей мемлекеттік думасына мүше болған Қазақтың атақты айтулы ұлдарының да конституциялық ойлар болды, Қарқаралы петициясы болды. Солардың бәрі жинақталып келіп, бүгінгі конституциядан біршама ойлары көрініс тауып жатыр. Ғалымдар, жоғары оқу орындарының оқытушылары, этномәдени орталықтың өкілдері және мемлекеттік қызметкерлер еліміздің өркендеуіне байланысты біршама сұрақтар талқылады. Сондай-ақ дөңгелек үстел барысында Конституция ел ішінде тұрақты этномәдени байланыстарды қалыптастыруда маңызды рөл атқаратын туралы сөз қозғалды. Қазақстан үшін бір тудың астында 120-дан астам этникалық топ өкілдерінің бейбітшілікте өмір сүріп жатқаны басты жетістіктердің бірі болып есептеледі. Қазіргі таңда Қарағанды облысында 70-ден астам этномәдени бірлестіктер бар. Конституция бұл біздің ата-бабамыздан келе жатқан, қалыптасқан негізгі басты жол болып саналады. Яғни бұл жерде біздің халқымыздың, еліміздің тәуелсіздік алу жолында өте көптеген биік белестерден өткен, сондай адам құқығы мәселесі, демократиялық негізде құрылған мемлекетке қатысты мәселелердің барлығы осы ерте дүние тарихынан конституцияда жан-жақты зерделеніп қарастырылған болатын. Конституция, қоғамдық келісім және бірліктің негізі атты отырысқа қатысушылар негізгі заң туралы өз ойларын ортаға салды. Көпшілік аймағымыздың дамуына қатысты бірқатар ұсыныстарды ұсынды. Айдана Несіпбай, Сергей Высоков, Дастан Жанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Теміртау спорт клубының жабылу туралы ақпарат құралдары көптен бері жарыса жазған болатын. Бұл хабар жергілікті тұрғындардың да алаңдаушылығын тудырған еді. Осы мәселе бойынша бүгін спорттық клубтың басшылығы мен облыстық спорт басқармасы баспасөз мәслихатын өткізіп, аталған мекемелерге қатысты тың ақпараттарды жариялады. Теміртау спорт клубы жабылмайды, осылай деп мәлімдеме жасаған спорт басқармасы мен әкімшілік тарапы нысандардың жекешелендірілуге берілетіндігін айтты. Қарамағына 50 метрлік жастар жүзу бассейні, металлург стадионы және мұз сарайы мен Ақтау кентіндегі спорт кешені кіретін клуб тек 3 мәрте сәтсіз сатылымнан кейін ғана жабылады дейді басқарма тарапы. Бірақ осыңға дейін Теміртаудағы бағасы 200 мыңға дейін сөйлеген нысандарды сатып алушылар әлі де табылмаған. Мемлекеттің 2016-2020 жылғы жекешелендіру бағдарламасы бойынша Теміртау спорт клубы сатылымға шығарылды. Үш рет өткен сатылым сәтсіз аяқталып, өз иелігіне алам деушілер табылмады. Енді заң бойынша клуб жабылып, облыстық спорт басқармасының қарамағына өтеді. Облыстық спорт басқармасы Теміртаудағы спорт клубын сатып алушылар табылмаса кешен басқарманың меншігіне өтіп, Теміртау қаласындағы спорт мектебіне берілетіндігін мәлімдеді. Бұл спорт клубы сатылмағаннан кейін заңды түрде жабылды, бірақ заң бойынша нысандар облыстық спорт басқармасының меншігіне өтіп, біз клубты Теміртаудағы спорт мектебінің иелігіне береміз. Ал халық үшін айтарым, бұл кешен алдағы уақытта сол тәртіппен жұмыс істей береді. Қазіргі таңда клубта 270 адам қызмет етуде, сондай-ақ мұнда спорттың 29 түрінен 2000-ға жуық бала жаттығып жатыр. Енді кешеннің заңдастыру жоспарына енуіне байланысты барлық 270 қызметкер жұмысынан босатылған.
Это по закону. Клубтың жұмыскерлеріне қатысты айтатын болсам, жекешелендіру мен меншік құқығының басқа басқармаға өту заңнамасына сәйкес бұл шаралар аяқталғанға дейін барлық қызметкерлер жұмыстан шығарылады. Заң бойынша тиісті жұмыстар мен рәсімдер аяқталған соң, яғни екі айдан кейін қызметкерлер өз орындарына жұмысқа алынады. Шенеуніктер спорт ғимаратының заңдастырылу ешқандай өзгерістер әкелмейді деп сендірді. Жалпы спорт клубының облыстық спорт басқармасының меншігіне өту үшін 3 ай уақыт кетеді. Ал басқа мәселелерді басқарма тарапы үнемделген қаражаттың есебінен шешіп береміз дейді. Айта кетейік, жаппай жекешелендіру науқаны аймақ бойынша тағы да бірнеше спорт ғимараттары да кірген болатын. Жанай Драмакен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ардақты ғайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.